Ал Астананың дәл іргесіндегі Қоянды ауылының 91-де ықшам ауданы су басты. Зардап шеккен тұрғындар бұған әкімдік кінәлап отыр. Ашынған жұрт арнамызға хабарласып шағымдарын жеткізді. Мәселенің мән-жайын су басқан ауылға барып халықпен кездескен әріптесім Назерке Әбдірахманқызы тарқатсын. Қоянды ауылындағы бұлықшам ауданды осыдан 4 күн бұрын су басты. Көшедегі су арықтың бойымен ауыл маңындағы өзенге барып құйылу керек еді. Ал қазір арық түгілі жолда көрінбейді. Су азап жинала бастағанда тұрғындар әкімнен көмек сұраған. Алайда қаладан қатынап жұмыс істейтін басшы сөзімізге құлақ аспады дейді ашынған жұрт. Аржақта көлшік бар. Соны ақша беріп, олар аштырды осы жерді. Алдын бұл жер ашылмаған еді. Енді кеше келіп та мына жерді қазды. Ол арықтан су ағып жатқан жоқ, үйімізге ағып жатыр. 3 күн болды, әкімдікке бардым, әкім қашып кетті. Қасында Серікбол деген, Серікбол деген Сержан атын айтпайды, фамилиясын айтпайды. Келді. Келгенмен ол да ештеңе істемеймін деді. Мына жерді қазуым керек деді. Осылай сендер қарай үйге қарай су жіберемін деді. Тұрғындар осыдан бір ай бұрында қардың көптігінен қауіптеніп әкімге жағдайды ескерткен. Алайда басшылық тарапынан әрекет болмаған. Тіпті 4 күн бұрын көшелерді су шая бастағанда жұрт тағы шағымданды. Бірақ көмек қолын созған ешкім жоқ. Судың басы ол алды 4 күн бұрын келген. Кешкілік ақты, сонан әкімге бәр жерге хабарладық, хабарлайтын жерлеріне. 4 күннен бері ешкімді көргеніміз жоқ. Бүгін енді таңертең қарасақ, о, судың ортасында тұрмыз. Тек үйімізге тавалдырғымызға жетті. Ар жақтағы немісті жаңағы малғорамыз суға кетті. Техника келіп атқаны бүгін келіп атыр. Бүгін осы сендердің алдыңдағы келіп атқан мынау КамАЗ келіп тұр екен, анау трактор тұр екен деп ойламай қойыңдар. Олдың бәрі қазір 10 минут бұрып келді. Халқыма жақынмын дейтін әкім мырза тұрғындардың жанынан бір ел ұзаған жоқпын дейді. Басшының сөзіне сенсек, бел қар шамадан 5 есе артық түскендіктен ықшам аудандарды су басқан. Енді бұл кісілер кішкене ашынып жүр, түсінем. Өйткені мына судың ортасында жүріп, мынандай жағдайда үйінің жаңағы жанында су, соның бәрінде жүріп мынандай жағдайда болу деген бұл кісілерге жағдай өте қиын жағдай. Сондықтан бұл кісілер кішкене қиналып жүр. Ал енді шындығын айтқанда 4 күн бойы біз осында жүрміз. 4 күн болды мына кісілердің бәрімен кездестім. Осы техникада 4 күн бойы істеп жатыр. Халықпен әкімнің сөзі екі ұдай. Анығы округ басшысы жағдайды бір апта ішінде реттеуге сөз берді. Қызыл су 9 ықшам ауданға жайылған. Тұрғындардың есебінше 15 шақты отбасы зардап шекті. Назерке Әбдірахманқызы, Асхат Қарақойшиев, хабар 24, Ақмола облысынан.